Тарта мира. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Келли YouTube арнасы. Короче, бүгінгі видеода блог ретіндегі видео болады. Короче, бір читерді анықтайтын боламыз. Яғни бұл Дуканың айтылуымен түсіретін видео болып тұр. Маған, короче, Дука өзінің IP адресі арқылы бір адресті берді. Яғни сол адреске барып бүгін читерді анықтап, короче, читердің жазасын беретін боламыз. Так что осы видеоға лайктарыңызды басып, арнаға жазылып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше біздер кеттік. Достар, біздер, короче, міне белгіленген жерге міне келіп тұрмыз. Уже Дука берген IP адреске келіп тұрмыз. По идее, осы жақын жерлерде болу керек. Енді ол баланы айтты маған, түрін фотосы бар міне. Осы кәдімгі. Так, бізде фотосы осы бала. Міне осы жердегі бала мынау. Мына бала, короче, осы балаға біз табуымыз керек енді. Дука айтты, енді Free Fire ойнайды, бұл қасында ағасы бар, бірдеңе деп айтты. Сол арқылы табайын деп жатырмыз. Мына IP адреске уже жақындап қалдық. 100 метрдей қалды, по идее. Почти. Сол кезде барған кезде видеоны түсіретін боламыз. Ай, кеттік. Достар, короче, мен Дукан фотосын, короче, ана жерде бір балдар отыр, көрсетіп жіберші. Екі бала отыр, сол балдардан қазір Дукан фотосын көрсетіп, яғни читердің фотосы бар. Міне мынау менде читердің фотосы, міне көріп алыңдар. Енді Дукан фотосы. В общем, Дукан фотосы арқылы қазір сұраймыз. Дукан барлығы білетін шығар, енді читер ұстайтын бала, в общем, сондай ғой. Мынау бала ұқсайтын сияқты, мынау бала ше. Қазір көреміз. Кәдімгі машина айтады. Е, чё там? Қалайсың? Қалай? Мынау баланы танисың ба? Қаға бұрылды. Я алысқа қашамайды, қараңыз. Аха, кетті, бля. Олардың арасын қарашы. Точно осы бұлда да бала ғой, иә? Иә. Мынау ғой, иә, точно, иә? Иә, иә, осы. Здесь. Араларын іздеші, іздеші. Жақ өтмей ебать. Құдай, бірінші жақ. Иди нахуй, тварь! Көш, сігілі! Тарта мира! Сука! Кому запах? Басын. Е, мал. Проще. Ишак. Сен ба читпен ойнаған? Не ойнайсың, блядь, мал. Не қашып жатсың ше? Сөйлесуге болады ғой адам сияқты. Ишак. Адам шаршады, блядь. Аунап. Не қашып жатсың ше? Қина аяқтан. Е, читпен ойнайсың ба енді? Ойнаймын. Атың кім сенің точно? Нартай. Енді читпен ойнайсың ба? Ойнаймын. Қазір бәрі ойнап жүр ғой. Еш, бәрі өлсе сен де өлесің ба не? Жоқ, өлмеймін, мен ойнаймын да. Тұршы бері. Тұршы бері, не деп оттап отырсың, блядь? Ойнайсың ба читпен деп жатырмын. Жоқ, ойнамаймын. Точно ма? Точно. Free Fire телефоныңды қазір өшіремін мен сені. Телефоның кән? Телефон сенікі ма? Иә. Кән қайсысы чит сенде? Мынау ма? Free Fire'ың кән? Free Fire тұрмын. Саған ойнаудың қажеті жоқ. Болды, Free Fire жоқ енді саған. Телефоныңды алып қояйын ба сенің? Жоқ, керек өзі. Үстің бәрі бекер қанаты қашпағың да болатын еді ғой. Ұста телефоныңды. Енді читпен ойнайсың ба, соны айт маған. Жоқ. Уәде бер, свободный қазақ дука. Енді ешкіммен Free Fire читпен ойнамаймын деп. Уәде беремін. Свободный дука енді читпен ойнамауға уәде беремін. Маған уәде бермейсің. Киелі ютубеге де уәде беремін. Болды. Енді уәдеңде тұрмасаң маған барып тағы да келемін. Уже адресін сенің барлығын жаттап алдым. Все, давай. Жолығамыз кейін. Достар, короче, осындай видео ұнаған болса лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Және де төменге қандай видео, қалай болды видео, комментарияға жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Келді YouTube арнасы. Короче, операторға и маған рахмет. И свободный қазаққа осындай читер тауып берген үшін, маған IP адресі үшін тоже рахмет. Короче, достар, осы видео ұнайды деген ойдамын. Және ұнаса 1000 лайк жинап тастасаңыздар, келесі екінші частын шығаратын боламын. Ал ендеше давайте, достар, сау болыңыздар.